Қалалық нөмірі 22-ші мектептің оқушылары интернационалист жауынгерлер туралы жақсы білет. Өйткені жылма-жыл мұнда ауған жерінде шайқасқан ардагерлер бас қосады. Естеліктермен бөлісіп, жастарға тағылымды тәрбие беруге тырысады. Нөмірі 22-ші мектеп батырларды тәрбиелеген шаһардағы санаулы оқу ошағының бірі. Мұнда ауған соғысында қаза тапқан Владимир Карпов білім алған еді. Мұғалімдер мен оқушылар батыл жерлесінің жорық жолын жадыға сақтап, рухына тағзым етеді. Бүгінде интернационалист жауынгерге арнап ескерткіш тақта орнатылса, жақын күндері әскери даңқ залы ашылмақ. Жастар мен ауған соғысы ардагерлерінің жүздесуі де әдетке айналған. Әр кездесуде аға буын отанды сүю тұрғысындағы тағылымды әңгімелер айтып, ақыл кеңестерін береді. Ерлік ешқашан енді ұмытылмайды. Сондықтан мына өмірден өткендерге тағзым етіп, аман есен оралғандарға біздер енді бейбіт өмірде, бейбітшілікте бейнетсіз ғұмыр кешсін деген мақсатта ұйымдастырып отырмыз.